Әлемде 3-пен 6 жас аралығында 300 миллионға жуық бала бар. Оның шамамен жартысы балабақшаға бармайды, әсіресе табысы төмен елдерде мектепке дейінгі білім қол жетімсіз. Оған басты себеп қаржы тапшылығы. Сол себепті ЮНИСЕФ ұйымы 2030 жылға қарай жер шарындағы барлық баланы мектепке дейінгі біліммен қамтуды мақсат етіп отыр. Өйткені мектеп алды даярлықтың баланың ақыл ойы мен әлеуметтік дамуына ықпалы орасан дейді. Балабақша бағдарламалары әлемнің пейілдерінде көш ілгері немесе кенжелеп қалған. Қай елдерде ілгері, қай елдерде кенжелеп тұр? Бұл жайында Әсия Нұрлыбаева айтып бермек. Қайырлы таң, Әсия. Қайырлы таң, әріптестер. Иә, жалпы дамушы елдерді айтпағанда дамыған ақштың өзінде балалардың 30% балабақшаға бармайды екен. Толығырақ шартара байдарында айтып беремін. Жақсы. Өткен жұмада Қытай билігі балабақша жасындағы балалардың құқы мен мүддесін қорғау үшін мектепке дейінгі білім беру туралы заң қабылдауға шешім шығарды. Құжат келер жылдың 1-ші маусымында күшіне енеді. 9 тарау 85 баптан тұратын заңда мектепке дейінгі білім беру қызметін мемлекеттік мекемеге бір жолата ауыстыру, елді мекендерге тегін қызмет ұсыну мен балабақша санын арттыруға басымдық берілген. Өйткені көрші елде бала туу көрсеткіші артқан, соған сай мектеп жасына дейінгі бала саны едәуір ұлғайып отыр. Жергілікті білім министрлігінің соңғы дерегіне сәйкес, былтыр Қытай балабақшаларына шамамен 41 миллион бала қабылданған. Бұл барлық 6 жасқа дейінгі баланың 91,1%. Бұл заң отбасындағы бала күтімі шығындарын тиімді азайтуға көмектеседі. Ата-аналардың қалтасына салмақ салмайды. Сондай-ақ, әр баланың әділ және сапалы білім алуына, жан-жақты дамуына мүмкіндік береді. Білімді анадан қабілетті бала туады. ЮНИСЕФ ұйымының кейінгі дерегі білімі я кәсібі жоқ анадан туған балаға қарағанда көзі ашық, сауатты отбасыда дүниеге келген баланың балабақшамен қамтылу деңгейі шамамен 5 есе жоғары болатынын көрсетті. Ананың білім деңгейінен бөлек отбасының әл-ауқаты, қоныстанған жері баланың мектепке дейінгі мекемеге барып бармауын анықтайтын негізгі факторлардың бірі. Ал жоқшылықтан жанары жәудіреген балғындардың балабақша табалдырығын аттауы жай арман ғана. Бұған кейінгі деректер де дәлел. Өйткені табысы төмен елдерде әр 5 баланың біреуі ғана мектеп алды даярлық ұйымымен қамтылады екен. Бұл түптеп келгенде қаржы, мұнан соң инфрақұрылым тапшылығымен байланысты. Мұнан бөлек табиғи апаттар мен қақтығыстардан зардап шеккен елдерде 66% балаға балабақша қызметі қол жетімсіз. Мектепке дейінгі білім беру балалардың таным көкжиегін кеңейтіп, білім іргетасын қалайтын орын. Алайда жер шарында тым көп бала балабақшамен қамтылу мүмкіндігінен айырылған. Бұл оларды құрдастарының көлеңкесінде қалып қоюына итермелейді. Дамыған елдерде баланың дамуына жан-жақты мүмкіндік бар. Мәселен, Германияда ата-аналар әр балаға кәмелет жасына толғанға дейін ай сайын шамамен 250 евро әлеуметтік жәрдемақы алады. Олар бұл қаражатты баланы балабақшамен қамтуға жұмсайды. Өйткені мұнда оларды бұл жерге орналастыру ұзақ мерзімді сабыр мен төзімді қажет етеді. Сол себепті олар сәбиі дүниеге келмей жатып, тізімге тізіп қояды екен. Ал балабақша құны ата-ананың айлық табысына қарай есептеледі. Тазалық балабақшадан басталады. Жапонияның білім беру жүйесі баланы жастайынан артын тап тұйнақтай жинап, таза ұстауды үйретуге басымдық береді. Бұл мектепке дейінгі білім беру ұйымдарының күнделікті дәстүрі. Елдегі ережеге сәйкес баланы мектеп алды даярлықтан өткізу міндетті емес. Дей тұрғанмен, жапондардың 90% баласын балабақшаға жібереді, ал оның құнын үкімет төлейді. Білім беру ісінде көп елден көш ілгері Норвегия балабақша қызметіне келгенде көп адым артта қалған. Ата-аналардың дауына да қалған. Өйткені мұндағы мектепке дейінгі ұйымдар балаға тамақты аз мөлшерде кейде тіпті мүлде ұсынбайды. Өйткені ел үкіметі тамақтану саясатында тағам қалдығын азайту, өсімдік тектес тағамды көбірек қолдануға аса мән береді. Тіпті біраз мекемеде ас дайындайтын арнайы маман жоқ. Сондықтан тәрбиешілер дайындаған жеңіл тағамдарды ұсынады. Бұған көңілі толмайтын ата-ана балаға ыстық тамақты өзі дайындап әкеледі. Айта кетейін, норвегиялық балалардың 97% балабақшада тәрбиеленеді.
Біріккен Араб Әмірліктерінде де балабақшада балаларға түскі ас берілмейді. Оның орнына біраз мекеме атанадан тағамды өздерінің әкелуін талап етеді. Оның өзінде зиянсыз, тек пайдалы тағамдығына әкелуге рұқсат етеді. Өйткені тамақтандыру балабақшаның негізгі міндетіне кірмейді. Алпауыт Ақыштың өзінде балалардың мектепке дейінгі білім мен қамтылу деңгейі өте төмен. Сарапшылар мұны биліктің балабақшаны қаржылай қолдауының шектелуімен, сондай-ақ қызмет ақысының тым қымбат болуымен байланыстырады. 3 жасар баланың тек 39%, 4 жастағылардың 68% ғана мектепке дейінгі білім алады. Көп жағдайда баланың танымдық қабілеті мен балалық шағы балабақшаға байланысты. Өкінішке қарай кей елдер бақшаны тәлім орны емес, кәсіп көзі ретінде қарастырады. Әріптестер, бүгінгі халықаралық шолу осындай болды. Тізгін өздеріңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Жаңа айтып өттіңіз ғой, мына Норвегияда көбіне көп жағы балабақшаларда тамақ бермейді, одан кейін Біріккен Араб Әмірліктерінде, Дубайда балаларға ақшалады. Ақшта да балаларға тамақты ата-аналар өздері дайындап беріп жіберу керек. Бұл не себепті жасалады бұндай дүние? Бұл енді бұл айтып тұрған елдеріңіздің өзі дамыған елдер қарап тұрсаңыз. Бірақ әр елдің өзіндік балабақшаға қатысты білім беру жүйесінде арнайы саясаты бар. Мәселен, мен әлгі бастапқыда айтып өттім, Дубайда бұл балабақшаның негізгі міндетіне кірмейді. Ал Ақшта құны тым қымбат болғандықтан көп ата-аналар баланы өзі баққанды жөн санайды. Сондықтан әр елдің саясаты әр басқа дегендей. Әртүрлі дейсіз ғой, енді ана мен ойлаймын, тамақты үйден алып баратындығы да бұл да бір санитарлық талаптардың орындалуы. Дұрыс айтасыз, иә, ол да бар. Сондықтан баланың кей балаларда мәселен аллергия болуы мүмкін. Ол балабақшадағы тағамдарға тұтынған жағдайда ода бір дерт пайда болуы мүмкін дегендей. Сондықтан мұның да астарында бір үлкен мән жатқан болар. Сонымен қатар жауапкершіліктен өздерін арылту ғой демек. Ата-аналарға қалдыру ғой жауапкершілікті. Рахмет, Әсия, ақпарыңызға. Құрметті көрермен, шартарапты ақпар таратқан әріптесім Әсия Нұрлыбаева болды.